Петропавлда болса ұлттық тағамнан өзге биылғы жылдың сәні алып торт болмақ. Мәдениет бөлімі қала тұрғындарына ұзындығы 5 метрді құрайтын тәтті сый тарту етпек. Қазір жергілікті кондитерлік цехта алып тоқаш пісіріліп жатыр. Бұл кондитерлік цех қалада өтетін берекелік шаралардан қалыс қалған емес. Өз өнімдерін саудаға шығарып, қалың жұрттың ықыласына бөленіп жүр. Мұндай алып торты кондитерлер осымен екінші рет жасап отыр. Былтыр Наурыз мерекесіне 2 метрлік торт жасаған болатынбыз. Биыл тағы да қуантпақпыз. Келемін, дәмін көремін деушілерге есік ашық. Торттың ұзындығы 5 метр болады. Арнайы үлкен пеш болмағандықтан пісірілген бисквитті жалғау арқылы жасалмақ. Бүгін бетіне крем жағылады. Ал негізгі безендірулер ертең орталық алаңда болады. Тортқа 40 келі бисквит, 25 литр тәтті сироп жұмсалды. Бұған қоса ертең шоколадты креммен ою өрнек салып безендіреміз. Қызғалдағы гүлімен әртүрлі жануарлардың тәтті мүсіндерімен әрлейміз. Кондитерлердің айтуынша торт 2000 адамның ауыз тиюіне әбден жетеді. Ал дәмі қандай болғанын ертең білетін боламыз. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Руслан Алиев, Қазақстан ұлттық арнасы.